Видео. Яғни, ебір сіздермен бірге мен блогер Руслан, достар. Бүгіндікке бізде қандай видеосыз? Ақ түспен топ бір алу деген видео. Енді біз өзіміздің складқа кеттік. Ал сіздер құр отқанша каналға тіркеліп, лайк басып жіберіңіздер. Уже коллекция ақ, как одежда ақ. Бізде мынадан бізде ақ не бар? Ақ, ақ, ақ. Кішкене болсын ақтым жоқ. Ой, мынау жеті ақ екен, достар, көп мынандай жері. Менің ойымша болады. Парашют. Бізде ақ бар, мынау ақ екен. Досқада мынау кішкене ақ жері бар. Кішкене қызылдау екен да. Мынау, почти мынау ақ екен, мінекей. Көптен ақ жері бар екен. Тоқта, коллекция бітті ма? Профиль, профиль, профиль. Мынау ақ екен, яғни мынау. Қазір көріп тұрғандарыңыздай мынау ақ екен. Я бас жағы ақ та. Мынау, мынау, может, сарғыштау екен. Не мынау, мынау ақ вот. Трансформерден кішкене ағы барлау дегенше. Жоқ екен. Жоқ, ебать, мынандай бар ма, ебать, тасыр екен. Қазір барлығын ауысып кезек. В общем, достар, мен барлығын ақ қылдырып бітірмесім өзі. Ендеше біз рейтинг ойнауға кеттік. Мінекей, достар, сіз көптен күткен кешкі рейтингке келдік. Ой, мына парашют күшті ғой, парашют самолет. Қызыл түспен топ бір ал деген мынауын өзі ұйқастырып тұрған. Ай, қазір сосын мен өзім жақсы көретін факториге түсетін боламын. Ендеше факториге түскенде кездесеміз. Так, так, уже мен бірге адам түсіп келе жатырмын. Біраз қырайын деп едім, басқалар жоқ қой, короче. Оу! Оу! Хош, ешкім жоқ екен, баш маған скар тауып алу керек. Менің скар. О, аптека. О, скар! Коса керек жоқ, енді рюкзак керек. Бұны да тастай саласың ғой, короче. Достар, айтып өткен скар неге ақ ақ жерлері бар, неге көп скар көкке де аққа жатады ғой. Так, так. Стенка. Не стенка өз бұрыннан ақ. Ой, блин, мынау. Ой, бро. Неме жүйе бай стенкалар ше. Ақ қой, короче, үстіне ақ қой, е. Ақ негізі ше. Короче, достар, біраздан кейін кезігеміз деп чаймаймын мен, онда чай ішпеген емеспін. Ой, бош. Уже бірге қолда. Ой. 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 Достар, мен азан пинг болып кетті. Ой, блин, әдемі өлтіретін жерді. Келесі каткада кездесеміз. В общем, достар, біз келесі ойында басып мына катка, яғни пингке түстік. Ай, блин, жаңа боттан өліп қалдым, ұят болып кетті. Блин, мен қазір мына жаққа түстім. Любой адам болсын, айырып аламын. Айырып қалмасам енді. Не жатыр? Ой, блин, біз мына ереже бұзылады ғой. Не, былайына скин жоқ қой. Почти мына скин жоқ автоматтар. Почти ереже бұзылмайды. Е, біреу ереже бұзып атсын дегенге келіспеймін, достар, бұл ереже бұзылмайды. Өйткені, достар, достар, өйткені бұда скині бар негізінен. Бірақ та мен оны ақ түс, ақ түс жоқ деп шешім түсіп тастағанмын, иә. Иә, дедім ғой. Прикинь, ешкім түспеген. Түсінбей, жажмать етіп аласың десем. О, монета ше. 300 монета мен 100 бәдек қалсам нормально ма? Деп та пулемет керек. Ойбай, мен адам шақыртып жатыр. О! Үй! Үй! Опес. Сумкам асып алып. Кешірім сұраймын, достар, сумкамды асуды ұмытып кеттім. Бола беретін шығар енді. Кішкене болсын ақ жерге бар ау деймін. Көк, Көк түсінен ақ болып жанады достар, негізше білсеңіздер. Опа-на. Любой келсін, ұзын дробашымен. Магнитофонды деп тұрып бір басына бір хетін ба, бір бәлесін жауып жіберемін ғой, короче. Адам жоқ па? О, пинктегілер аяқтасыңдар. Былай қарай кішкене барайын, короче. Мына картер баша адам көрінеді. О, адам, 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 адам. Қаяқта? Мына жақта ғой деймін, е. Уже осы жақта екен. Уже көрініп отыр. Мынау бізге. Білмеймін, ана почти жасады. Дым да жоқ. Бро, тағы да бір көрініші. Уже бимаға кетіп қалған ба? Е, бой. Нар тәуекел. Шешінген судан тайынбас, егер осы видеода мен топ бола алмасам, осы видеода топ бола алмасам, аяқтаймын, короче, болды. Не, берін. Жылан жалағандай тазалап, әдемілеп қойып қойды. Үстін сәл тазаламаймын. Уже ұлып жатыр, мына бейшара өлген ау деймін. Атам деп тұр, ана бейшара арттан біреу атып кетті ау деймін. Тағы ұлып жатыр. Кім ана бөкін көріп едім өзі. Сол емес пе, бәрін қырып. Ей, ей, адам. Ох, достар, қаяқ достар. Ей, больнуха. Ей, больнуха. Кішкене қорқады екенсің, ше, адам атып кете ма деп. О, 94. Смело, короче. Достар, ендеше біз біраздан кейін кезігеміз. Көріп тұрғандарыңыздай, достар, бұл жерде біз екі килл жасап қойдық, короче. Әр нәрсенің паролі бар. Free Fire'дың да королі бар, короче, достар. Любой адам келсін, смело ғой, достар, смело. А так, достар, сіздер келесі бөлім қандай болыңыз? Қандай түспен топ бір алайын тағы? Енді сумкам болмашы, ұят-ай. Мен қайтемін, кетемін. О. О, стенка бар екен ғой, жақсы стенка. Стенка жоқ жүргенсің ғой, короче. Стенка бар, смело. Уф, блин, уже адам. Көз алдымда тұрған болды. Бот па? Ой, блин, қашып кетті. Боттар емес пе? Маған қара бадрос киген ботым мені жам миымнан шашып жіберген. Өзі бір жағынан пинг қылып. Жат, ей, бала. Так, сен оқтан ақылайық. Кішкене аттек анау мынау ақылмаймын ба, достар? Бәсе, кішкене осылай ойнау керек қой. Уже, достар, менде үш килл. О, как раз 800 монета бар кішкене. Бір сыбыт дейтін мылтық екен, сыбыт. Білмеймін, өзі қалай аталады өзі, сондай бір бәле өзі. Мен өзі аты сыбыт болғандықтан сыбыт деп атай беремін, маған похуй. Біраздан кейін кезігеміз ендеше, достар. Айынан, достар, біз өлдік, короче. Мына бүкіл бан мені өлтіріп кетті ше. Короче, достар, біз топ 4-ке де кірдік. Осымен біздің ақ түспен топ бір алу деген видеомыз сәтті болды. Ал сіздер, короче, ақ түспен топ бір алу деген видео үшін сәтті болды ғой. Короче, көреміз енді қанша рейтингке шығады екен біз. Ох. База шық, база. 4 килмен уже молодец. Ай, молодец. Мала, молодец болып тұрмын ғой, короче. Так, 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 так. Ты брат. 800 теңге қалды. А, неме деген, достар? Ой, кішкене қалды. Короче, сіздер, егер де сіздер менімен бірге қатты ойнағыларыңыз келіп, Бірге ойнайықшы деп тұрсаңыздар, мінекей, менің айдиім. Мінекей, мына жақта менің айдиім: 35 69 12 84 76. Міне, айди лево 48 ата өзім ғой. Мінекей, рейтингім ашып бойынша 100 ғой, короче. Ал ендеше, достар, осымен видео аяқтадық. Қош сау болыңыздар.